Бәріңізге ассаламу алейкум. Сіздермен келек арнасы. Қызанақтың қандай зияны бар екенін дәрігер айтып берді. Қызанақ ең танымал көкөніс. Олардың құрамында магний, кальций, йод, калий, фтор және С дәрумені бар. Дегенмен, кейбір аурулары бар адамдар қызанақты жеуден сақ болғаны жөн дейді дәрігер. Оның айтуынша қызанақты әбден қызарып піскенін жеу керек. Қызанақты өткір кезеңдегі асқазан ішек жолдарының аурулары бар адамдар абайлап жегені дұрыс. Өйткені бұл өнімнің құрамындағы қышқылдар шырышты қабатқа теріс әсер етуі мүмкін. Қызанақ жегеннен кейін асқазан жарасы, гастрит, панкреатиті бар адамдар ыңғайсыздықты және ауырсынуды сезеді дейді диетолог. Сондай-ақ нитраттар қызанақта көп жиналуы мүмкін. Оны жемістің сыртқы түріне қарай анықтауға болады. Әр қашан қызанақтың кесілген жерін қарауыңыз керек. Үлкен тамырлары көп болса, әсіресе сары тамырлары болса, онда қызанақ нитраттармен қоректенген анық. Әдетте мұндай тамырлар томаттың төменгі жағында айқын көрінеді. Осыған назар аударыңыз. Адам ағзасындағы нитраттар қауіпті нитриттерге айналады. Олар тыныс алуды бұзады. Гемоглобинді оттегін тасымалдай алмайтын белсенді емес сүрге айналдырады. Нәтижесінде гипоксия дамиды. Жүрек тамыр аурулары бар адамдар үшін бұл қауіпті дейді. Диетолог денсаулыққа зиянсыз күніне қанша қызанақ жеуге болатынын айтты. Бұл жерде барлығы адам денсаулығына байланысты. Орташа норма күніне 3 қызанақ. Дені сау жас жігіт 3 қызанақты да бір уақытта жей алады. Ештеңе болмайды. Ал егер асқазан ішек жолдарының проблемалары болса, біреуден артық жемеген дұрыс. Өйткені ол асқазанда қолайсыздық тудыруы мүмкін. Брокколи – 40 қабатты тұқымдастардың бір жылдық өсімдігі. Қою жасыл түсті күлшоғыры болып табылады. Бұл көкөністің атауы брокко деген итальян сөзінен шыққан, бұта деген мағынаны білдіреді. Брокколидің құрамында жасынық, калий, фосфор, кальций, магний, темір және мырыш. С1, Б тобының дәрумендері, Е және К дәрумендері бар. Брокколидің құрамындағы С дәруменінің мөлшері лимон құрамындағы мөлшермен бірдей. Бұл көкөністен әр түрлі тамақтар әзірленеді. Оны қуыруға, суға қайнатуға немесе шекли түрде жеуге де болады. Шекли түрде көбінесе салаттарға қосады. Брокколидің пайдалары: асқа тұрақты қолдану күйзелістен ең жақсы қорғаныш болып табылады. Брокколидің калориясы аз болғандықтан, диета ұстап жүрген денсаулығына аса мән беретін адамдар үшін өте қажетті. Ол тәбет пен ас қорытуды жақсартады. Асқазанда ойық жарасы бар адамдарға пайдалы. Иммунитеттің күші лимфа жүйесіне тікелей байланысты. Алайда лимфа жүйесінің 3/2 бөлігі ішекте орналасқандықтан, брокколи ішекті әртүрлі қалдықтардан, улы заттардан қорғап, иммунитетті көтеріп, ағзаның әр түрлі ауру қоздырғыштарына қарсы тұру қабілетін арттырады. Қан аздықтың, індеттердің, бауыр ауруларының алдын алады. Ол теріге оң әсер беріп, қартаю процесін тежейді. Құрамындағы сульфафан қатерлі ісік жасушаларының көбеюін тоқтатады. Қандағы холестериннің мөлшерін азайтады. Сүйектің, тістің бұзылуына жол бермей, қазірде жиі кездесетін остеопороздың алдын алады. Ал сіз брокколиді қолданасыз ба?